Мексиканың Оахака штатында ата-аналар мен полиция мектепті басып алмақ болған мұғалімдермен қақтығысты. Білім саласындағы реформаға шыңған ұстаздар бастауыш сыныптың сабағын үзбек болған. Олардың жолын бөгеу үшін ата-аналар отшашу қолданып, ереуішілерді таяқпен сабаған. Кейін полиция көмекке келіп, мұғалімдерді газ қаруын қолданып таратты. Ұстаздар болса, елдің білім жүйесін түбегейлі өзгерту туралы заңға қарсы. Бұл құжатқа сай оқытушыларға қойылатын талаптар күшейтіліп, олардың қабілеті мен білімі қатаң тексерістен өтеді.